Біз білетіндей араб әмірліктерінің ішіндегі Дубай әмірлігі айына 10 миллион тонна мұнай қазып сондай дәулетті тұрады. Ал ендеше Қазақстанда 3 облыс жылына 90 миллион тонна мұнай қазып сатса, қалайша біздің азаматтар бұндай бай жерде сүргідей болып жүр? Дұрыс. Әрбір қазақстандық Қазақстанда дәулетті бай болу керек. Ал ол үшін саяси реформа қажет. Саяси реформа дегеніміз не? Біздерге ең әуелі Конституциядан президентті жойып, парламенттік жүйе орнықтыру керек. Сонда ғана қандай да бір әділдік, тепе-теңдік болуы мүмкін. Біздерге диктаторлар қажет емес. Қашан президент лауазымы болатын болса, ол тіптен жақсы адам болса, уақыт өте келе билікке құнығып диктаторға айналады. Сондықтан президент лауазымын конституциядан жоюды барша қазақстандық болып талап етуіміз керек. Сонда ғана өзгеріс болады. Басқаша қандай да бір өзгерістің болуы еш мүмкін емес. Енді мұнда келіп отқан азаматтардың барлығы аз-маз болса саясаттан хабары бар. Енді бұл үндеуімді мен үйде отырып телевизордан диванда отырып көріп жатқан азаматтарымызға жолдаймын. Ақмақ болмаңыздар да, халқы алаңға шығып халықпен бірге болыңыздар. Дұрыс! Өйткені қылмысты тоқтатпау ол қылмыс. Егерде әрбір қазақстандық көшеге бейбіт шеруге шыққанда еді, бұрында өзгеріс болатын еді. Сондықтан қорқақ болмаңыздар да ерлі болыңыздар. Енді қысқаша саяси қудалау туралы. Біз баршамыз білеміз, соңғы уақытта Асхат Жексебаев, Қайрат Қылышев, Абай Бегімбетов ағаларымызды еш жазықсыз тек шындықты айтып шырылдаған үшін ғана темір торға тоқтап тастады. Еш қылмысы жоқ. Енді бостанды. Қысқаша рұқсат болса, Әсет Айбишев, Алмат Жұмағұлов, Серік Әбішев, олардың ешқайсы қылмыс жасаған жоқ. Ал енді халқым, сіз соларды білесіз ба? Қайдағы халықты ұятсыздық пен арсыздыққа сүйреп жүрген жұлдыздарды білмей, сіздер осыларды білулеріңіз керек. Осы азаматтарымызды, осы батырларымызды білуіміз керек. Егерде баршамыз қазақстандық болып, осы елім жерім деп шырылдаған азаматтарымыздың сөзін сөйлеп алаңға шыққанда едік, олар бұрында шығатын еді түрмеден. Дұрыс, қолдаймыз. Жасасын Қазақстан, жасасын қазақ елі. Алға Қазақстан. Алға! Шығыңыздар. Алға, шығыңыздар. Вот только что выступали, говорили, что надо провести референдумы, реформы в нашей стране, где диктатура, где нет демократии. Никакие референдумы, никакие реформы не помогут, пока не сменится этот режим, пока не сменится эта власть. Власти надо уйти в отставку, уступить молодым дорогу. Мы должны выбирать. У нас власть, у нас режим украл выбор, украли наши голоса. Будет идти речь. Здесь речи не должно быть. Сидят просто гражданские активисты, которые говорили просто правду. Они сидят в тюрьмах. Они боролись просто за свободу. За свободный Казахстан. Чтобы Казахстан был процветающий, богатый, со счастливыми гражданами страна. У нас эту страну, у нас эту свободу. У нас все отнимают. Свободу политзаключенным. Они сидят просто за правду. Освободите. Я требую, как гражданин Республики Казахстан, я требую, чтобы освободили политзаключенных и прекратили преследование гражданских активистов. Нам не дают спокойно передвигаться по своей родной земле. Это моя земля, это моя родина, это мой Казахстан. И тот, кто борется, тот всегда достигает победы. Давайте будем бороться до конца за свою родную землю, за свободный Казахстан. Алга Казахстан! Мен
так, біздің митинге келіңіз. Мен еркін қазиетпін, мен еркін қазиетпін. Волға дегенде, де қашып кеттім біле. YouTube каналына көріңіздер, Facebook-тан көріңіздер. Ана марғыма қараңдар, мен артынан еріп келді. Тұрғынбай, сенің қасқырларың әзіз, мұна шақырдарың бар ғой, көп жұмыс дейілмейді екен. Қоныңыздар, мұна, қолта. Қазір мың